Қазақстан Республикасының білім беру ісінің үздігі Күләш Рахметова өмірінің 42 жылын бала оқытуға арнаған. Шәкір тәрбиелеуде Абайдың философиясын негізге алған ұлағатты ұстаз зейнетте болса да ешқашан ұмытылған емес. Қарттарды қолдау айлығында кезінде өзі еңбек еткен Парасат мектеп-лицейіндегі әріптестері бүгін педагогтың үйіне құрмет көрсете келді. Тілшіміз әңгімелесін. Күләш Рахметова өзінің мұғалімдік жолын 26 жасында ауылдағы мектептен бастайды. Бірнеше жерде қазақ тілі және әдебиеті пәнінің мұғалімі, тәрбиесінің меңгерушісі, директор болып еңбек атқарған ұстаз, кейін Әбі Дос Мұхамбетов атындағы облыстық дарынды балаларға мамандандырылған гимназия-интернатта еңбек еткен. Осында өнегелі педагогикалық өмірінің жартысынан астамын өткізіп, қазір сан салада жұмыс атқарып жүрген өнерлі шәкірттерді тәрбиелейді. Бескөлдегі Парасат мектеп-лицейінде қызмет етіп жүріп, зейнетке шығады. Негізінен энциклопедиялық білім болу керек дейтінде. Өйткені оқушыда энциклопедия білім болмаса, арғай ол білім тереңдете алмайды. Ал ол үшін негізінде мен көркем әдебиетке көп көңіл бөлетінде, әсіресе Абайға. Сондықтан мен мынау әдебиетті оқытуда да, қазақ тілін оқытуда сатылай кешенді талдауды көп жасайтынды. Күләш Рахметованың алғашқы шәкірті өзінің інісі. Оның өзі 50-де. Серік Жетпісбаев апам талапшыл болды дейді. 81 жылы 9-10 класты бітірдім. Сонда класс жетекшім 2 жыл оқытты. Енді анамна әлгі жеңілдіктері болды деп айта алмаймын, ол сөзі қатал болды. Сондықтан бірінші класста маған дейтін бәрі. Бірінші менен сұрайтын. Әсемгүл Қамыспаева да ұлағатты ұстаздан тәлім алып, кейін әріптесі болғанына қуаныштымын дейді. Мен осы Күләш Жетпісбаевнадан 10-11 сыныптарда 94-96 жылдары білім алдым. Мұғалімдік жолға түсуімнің бірден бір себебі осы Күләш Жетпісбаевна болып отыр. Ол осы кісіге ұқсас болғым келіп, сол кісіге мен өте құрметпен қараймын. Күләш Рахметованың 4 ұл 2 қызы бар. Ағасынан анасыз қалған 3 жастағы сіңлісі мен жұбайының бірінші зайыбынан туған 4 баласын бауырына басқан. Өзінің қызымен қосқанда 6 балаға үлгілі тәрбие беріп, оқытты, үй қылды. Бүгінде 2 немере сүйіп отыр. 2 келінді бірге ұстап отқан адаммын. 2 келінмен тұрамын. Ең негізі қазір кенжемен бірге біз сол кенжемде үлкен келдімде, кенже келінді бәрі менің қолымда. Енді солдың кей көріп отырсыздар үй салып жатырмыз. Екінші этажға үлкен келін мен балам көшеді. Өмірінің 42 жылын бала оқытуға арнаған Күләш Рахметова кейде мұғалімдікті сағынамын дейді. Кезінде ондаған оқу құралын әзірлеп, электронды оқулық жасаған. Бірнеше мақаласы беделді басылымдарда жарық көрген. Сәті түссе шетелге барып тынығады. Жуырда ғана Түркиядан келіпті. Зейнетке шықса да білгенін тоқылған үйіне іздеп келген жас мамандармен бөлісіп отырады. Танаш Хамзина, Жұлдыз Ермұқанов, муниципалдық телеарна.